Сәлем достар, біз бұл видеода ыстық тамаққа құжатты қалай онлайн тапсыруға болатынын үйренетін боламыз. Аут сертификатын таңдап порталға кіріп, білім бөліміне өтеміз. Орта білімге өтіп, білім беру ұйымдарына құжат қабылдау функциясын басамыз. Онлайн сұрауды өтіп басты бетке өткеннен кейін, бізге өтініштің түрін таңдау керек болады. Бізге керек өтініш түрі жалпы білім беретін мектептердегі ыстық тамақты қамтамасыз ету. Одан кейін өтініш беруші ата-анасы немесе заңды өкілін таңдаймыз. Баланы таңдау графасына өтіп, мектеп жасындағы балаңыздың бірін таңдайсыз. Әрі қарай төменде берілген барлық графаларды толтырып шығамыз. Яғни оқушыңыз қай сыныпта оқиды балаңыз, оның ауысымы, барлық берілген графаларды бос қалдырмай толтырып шығамыз. Одан кейін тұрғылықты мекен-жайы туралы мәліметке иә деген батырманы басамыз. Оқу нысанына 2003-2024 жыл таңдаймыз. Қаламыз таңдаймыз. Өз қалаңыз бойынша білім бөлімін таңдап, әрі қарай сізге қандай жеңілдік көрсетіледі, яғни сізге қандай жеңілдік қажет. АЕС алушы болсаңыз, АЕС алушы атаулы әлеуметтік алушыны таңдайсыз. Ал жан басына шаққанда жетпейтін күнкөріс деңгейінде болсаңыз, екінші графаны таңдайсыз. Неке туралы куәлікті енгізесіз және табыс туралы мағлұматты растайсыз. Одан кейін төменде берілген функцияларға галочка қоясыз, танысып шығасыз. Барлық графалардың дұрыс толтырылғандығына көз жеткізіп, РСА сертификатымен қол қоямыз. Құрметті достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, қолдау көрсетулеріңізді сұраймын. Әрі қарай қол қойғаннан кейін мәртебені жаңартамыз. Қызметке жауап беру уақыты 30 минут пен 1 жұмыс күні ішінде. Қош, сау болыңыздар.